И бәріне ассалаумағалейкум, достар! Сіздерге мен, Евро KZ, және бүгінгі, достар, біз Roblox Brainrot против растения жалғастыратын боламыз. Достар, қараңдар, бізде мына жерде жаңадан обновление шығыпты. Мен кірмегеніме, достар, уже бір апта болыпты ғой, достар. Кешіріңдер, әрине. Мына жерде бізде, қараңдар, осындай дамагты көрсететін осындай бір заттар шығыпты ғой, достар. Қараңдар, мына жерде бізде 9000, 15 000, 8400, 10 800, 22 000 деген сияқты осындай дамагтарды көрсек болады екен, достар. Қараңдаршы, бізде алдыңғы серияда, білетіндеріңе, осындай көптеген біз секреттер алған болатын тұғынбыз. Және мына жерде, короче, дубинка дейді, осындай растениялар дейді. В общем, осындай бағанағыдай, алдыңғы сериядағыдай, білетіндеріңдей, достар, бізде жаңадан осындай күшті перерождение шығыпты, алтыншы перерождение дейді, достар. Осындай екі бір секретный брейнрот керек екен. Давайте онда осы жерде біз өзіміздің мемный жұмыртқамызды ашып жіберейік, достар. Не түсетінін көретін боламыз. Давай. Ой, әрине, осы бодибилдердегіні береді ғой бізге, достар. Кәні, қанша береді екен бұл бізге? Оны, әрине, достар, осындай шамалысын береді бізге. Давайте осыны ашып жіберейік, божественныйын. Әрине, енді ол мықтысын бермейді, достар, бізге. Мықты, мықтысын дегені бізге ол онша емес. Давайте тағы да осы мемный яйцоны ашып жіберейік, достар. Соңғысын бізге қандай түседі екен? Давай, мықтысын берші. Давай, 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 давай. Ема, достар, қараңдар, Бредуратто деген берді. Ема, достар, мына мықтысы ғой, анау ең мықтысы. Бірақ қараңдаршы, достар, бізге, өкінішке орай, бұл енді азын береді. Давайте мына жерде онда қазір осы жақтан бір керемет брейнроттар шығып қалса, соны көретін боламыз, достар. Және мынандай карточка шықты дей ма, в общем, осындай бір заттар шығып жатыр екен қазіргі кезде бізде обновлениеда. Және де көп адам соны істеп жатыр дейді, достар. Вардени Брикатони шығып жатыр дейді, достар, бізде 350 000 хпсымен. Ема, достар, біз оны, әрине, өткізбейміз. Ема, достар, қараңдар, бізде мына жерде Реал Нурикс деген подписчик бізге мынандай мистер Керротты беремін дейді, достар. Ема, от души, е, не болса да от души. Қанша береді екен, достар? Кәні, көрейікші, кәні. Ё-моё, достар, қараңдаршы. Мә, достар, не деген сұмдық мынау? Ё-моё, достар, от души, не болса да рахмет осындай біздің видеоларымызды үнемі қолдап жатқаныңа. Давайте мына жақта растениені көріп жүрейік, бір жаңа нәрселер шыққан шығар. О, достар, кстати, қараңдар, мына жерде жаңадан бір питомец шығыпты, семена короля лимон дей ма, в общем, осындай бір нәрсе дейді, достар. Давайте онда біз мына жаққа барып көрейік. О, достар, міне, қараңдар, міне, осы жерде жаңадан обновление шығыпты ғой бізде, достар. Және де бағана мына жерде бір карточка дей ма, осындай бір нәрсе шығыпты. Давайте осыны қазір, достар, ашып көретін боламыз. Мықты нәрсе берші, өтініш. Давай, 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 ашып көрейік, достар. Бүйтіп жайлап өйстіп жыртып жыртып өйстіп ашады екенбіз. Давай. Обычный дейді. Ой, мынау не дейді, достар? Мынау неравно красное благословение дейді, достар. Доход от мозгов увеличится на 10% дейді, достар. Не болса, өйстіп ақша береді дейді, көп ақша. Үшеу бар дейді. О, эпический, достар, қараңдар, бұл бізде мықтырақ болады дейді. Тағы да эпический дейді, достар. Мистический заттар көп шығады дейді. О, жақсы болды, достар, бізге. Біраздан кейін енді перерождение жасауға мықты мықты осындай, короче, өсімдіктерімізді өсіруге керек болады, достар, бізде. Мыналарды қалай қосамыз сонда, достар? Түсініп тұрған жоқпын қазіргі кезде. Қалай қосамыз сонда оларды? Былай басып, типа, бұл буст па сонда? Қандай зат сонда, достар? Кәне, басып көрейікші, кәне, мынаны не істейді сонда оны, достар? Кәне, мынау не істейді? Ал домашний удар дейді, достар. Осы түсініксіз, короче, әзірше мынаны қалай қолданатынын, достар. О, бізде, достар, қараңдар, мына жерде бір мынандай томато томатери дейді. Осы бір потапимді жеңсең, саған күшті заттар беремін дейді, достар. Кәне, сөйлесіп көрейікші, кәне, мына Томадо Тарелли деген адаммен, адам деп қой, достар, өсімдікпен. Е, че там, е, короче, сен мына жақтағы маған ұнамайды брейнроттарды сындырсаң, мен саған күшті заттар беремін дейді, достар. Кәне, қандай брейнрот, ой, қандай зат деген, достар? Ана ақша болмайтын осындай заттарды береді ғой деймін, иә. Ой, онда құрсын, керек емес, шамалы заттар ғой. Не істейміз бұларды бәрі біз, достар? Бірақ енді сонда да, достар, енді көрейік те енді, может, одан да мықты заттар беріп қалар, дұрыс па, достар? Пока что бізде қазіргі кезде бір бір потапим дегенді тауып кел дейді. Бір бір потапим табу оңай, оңай ғой, достар, ол эпический ғой жай ғана. Оны, если че, біз смело табамыз ғой, бәріміз білетіндеріңдей. Ал онда кеттік, достар, мына жерде онда біз бір бір потапимді іздейік, сөйтіп та оны дубинкамен ұрып құлатайық, достар. Кеттік ондай болса. Дәл осы жерде бір бір потапим, қайдасың сен? О, достар, қараңдар, матай өтіп бара жатыр екен бізде. Тағы да давайте. Бір бір потапим шықпай жатыр че то. Көп адамдар, ай, көп брейнроттар шығып жатыр, бірақ бір бір потапим. О, міне жүр екен, достар. Ат, давай. Ей, атпай қалған несі? Қой, құрсын, жыны атпай қалды мынау, достар. Ема, құрсын. Давайте оны былай қойып қойсақ, может, әшейін өзін бере салсақ болатын шығар, дәл алдыңғы жолдағыдай. Мә, давайте, достар, көрейік, кәні, сөйтіп. Е, бір бір атаймен жоғалып кетті ғой, достар, че то. Ема, достар, қараңдар, бізге Реал Рикс деген подписчик мынандай бір біртүрлі суши питомец берейін деп жатыр екен. Давайте онда қабылдайық. Ема, достар, от души не болса да осындай секреттердің де беріп жатқанға. Перерождение бізге керек болады. Және, достар, осы бізге осы және бағанағы бір андай үш түрлі үйшік па, сондай бір заттар керек бізге, достар. Давайте мына жақта біз өзіміздің карточкаларымызды ашып жіберейік, достар. Ой, обычный дейді, наполнить дейді, достар. Осындай бір заттар, бір түсініксіз заттар шығып кетті ғой ойындарда. Осыларды қалай қосамыз, достар? Әлі әзірше түсініп тұрған жоқпын мен осыларды. Обычный дейді, в общем, осындай редкий, осындай заттар түсіп жатыр, достар, бізге. Қараңдар, Вардени Брикатони өтіп бара жатыр екен. Давайте оны, бұны өткізбейік енді, алдыңғы жолдағыдай өткізе алмайық, құрсын, позор, ұят болып қалар. Осы жерден өткізбейміз никак, достар. Давайте сөйтіп мына жерде онда біз брейнроттарымызды көрейік, достар. Қараңдар, мына жақта бізде арбуздың түрін өзгертіп жіберді. Арбуздың түрі негізі басқаша еді ғой, достар, бізде, иә, білетіндеріңдей, ана артына лақтыратын сияқты еді, бірақ қазір енді басқаша болып кетті. Бірақ енді одан басқа басқа өсімдіктерде ондай өзгеріс байқап тұрған жоқпын, достар, че то. Тек қана сол бір қарбызды ғана өзгерткен сияқты ғой, достар. Кеттік онда, біз дәл мына осы жерде алмазный жұмыртқаны ашып жіберейік, достар. Бізге не түседі екен? И, достар, ой, мына акула түсті, достар. Жылқы акула ма, в общем, сондай түрі сондай ау деймін, иә, по моему, есімде болса. Иә, достар, сол екен. Бізде мынандай Вардени Брикатони дейді. Ой, керек емес. Және де осы бір бір потопимді біз ұстап алдық, достар. Кеттік, мына осыны оған беріп көрейік. Кәні, қабылдайсың ба сен? Ой, ой, достар, мынаны, короче, өзің сындырмасаң болмайды деп тұр, достар. Е мое, болды, бауырым, қазір да өзіміз атуымыз керек онда, достар, соны немесе дубинкамен ұрып ұрып құлату керек па, сондай бір нәрсе, достар. Кеттік, міне, қараңдар, бізде бір бір потопим. Ой, өткізіп алдым, құрсын. Дайындап қояйық мынандай өзіміздің пушкамызды. Осымен, короче, қазір бір бір потопимді сындыратын боламыз, достар. О, достар, қараңдаршы, мына, оказывается, мына жерде екен ғой осы қоятын, иә. Ема, бәсе, достар, мынаны қараңдаршы, өйстіп өйстіп дәл осылай, короче, біз қоя береді екенбіз. Е, достар, давайте онда біз қазір мына осы фриго камело мифическийлардың қойылатын қояйық, достар. Сөйтіп мына бір бір потопимді сындырдық. Есть, достар, ақыры дегенде біз оны сындырдық. Достар, кеттік, мына жерде өзіміздің наградамызды алып кетейік. Давай, все, мен сындырдым оны. Ал че там, қандай ақша бересің, ал не зат бересің? О, бір банановый пистолет және де 1 миллион ба, 1 миллиард па, сондай бір ақша берді, достар, бізге. И несің тағы маған? Короче, мынау ассасино бізді сындырмай тұрғанда, сен оның өзін сындыру керексің дейді, достар. Қазір смело, болды, болды, бауырым, қазір енді ассасиноны сындыратын боламыз, достар. Оны істемей жатып, давайте мына жерде онда біз өзімізге заттар таңдап жіберейік. Мына дубинканы таңдайық, достар. Күтеді, сөйтіп қарап қарап тұрайық. О, достар, қараңдар, бізде жаңа жерде жаңа жаңа мифическийлар, легендарныйлар, в общем, осындай шығып жатыр екен. Және бізде жаңа мифик, ол міне тура көз алдымызда, достар. Қазір көреміз, олар өздері сындырады, сөйтеді да, короче, осы брейнротты бізге беретін болады. Және біз сол кезде көретін боламыз оның қаншалықты мықты брейнрот екенін, достар. Давай, давай. О, достар, қараңдар, бізге мынау 12 000 береді дейді, достар. Ема, кайф, не болса да. Бізге және нереал Нойрикс деген подписчик, достар, осындай, короче, мынау Лос Секитилос деген берейін деп жатыр екен. Ема, достар, үлкен рахмет, үлкен рахмет, рахмет, рахмет осындай перерождение заттар беріп жатқаныңа. Давайте мына домашний удар дейді ма, осыны киеміз ба, достар? Шынымды айтсам, білмеймін. Давайте онда бір любойын кие берейік та, достар, бәрібір емес, бәрібір босқа заттар негізі тұр ғой бізде қазіргі кезде. Бірақ енді білмеймін мен, достар, қайсысын киемін, мынаның бәрі пайдасыз че то. Күте тұрайық онда, оға дейін жаңа брейнроттар шығып қалар, достар, бізде жаңа карточкалар. Давайте күте тұрайық ондай болса. О, достар, қараңдар, бізде мынандай тағы да біреуі пайда болды. Және, достар, короче, ема, достар, кешіріңдерші, мен бағана ше сатам деп ше секреттерімді сатып жіберіппін ғой, достар. Ё мое, достар, мен бағанағы перерождение керек секреттерімді сатып жібергенсің ғой. Ё мое, позор. Не деймін енді, қай бетпен қараймын, достар, айтыңдаршы. О, достар, қараңдар, бізге мынау Реал Нойрикс деген подписчик қайтадан енді случайно сатып жібергенімізге де осындай затты беріп жатыр екен. Давайте алып жіберейік те, мына капучино деген ұятсызды сындырайық. О, достар, ақыры дегенде бізде енді смело, если че, мына затты алып, перерождение жасай алады екенбіз, достар. Ема. Короче, достар, бізге жаңада обновление шыққанның арқасында бізде перерождение жасасақ, біздің брейнроттар жоғалмайды екен ғой, достар, иә. Кайф болды, достар, не болса да. Енді бізге мына келесі суши керек, достар. Бізде суши бар, бірақ че-то, достар, қараңдаршы, мына жақта бізде мүлдем істеп жатқан жоқ қазіргі кезде. Қалай қалай болып кетті, достар? А, міне, достар, кеттік, перерождение жасайық. Бізде барлық ақшамыз кетеді, бірақ зато максимальное перерождение, достар. Біз енді өте өте мықты заттарымыз бар біздің. Қараңдар, заттарымыздың біреуі жоғалмаған бізде. Ура, достар, қараңдар, осындай Лос Секитос деген брейнротымыз да қалды өзімізде. Және де бізде қазір максимальное перерождение, достар. Хе хе хей, ура, достар, кеттік. Ондай болса, бағанағы жерімізге барып көрейік. Сөйтіп та сол жерде, достар, бағанағы заданияларымызды жайлап жайлап орындай берейік, достар. В принципе, енді одан басқа не істей аламыз бұл жерде? Че там, бауырым, тағы кімді сындыруым керек, соның бәрін айта берші, мен любойын тауып аламын, табу керек болса. Бізге айтады, короче, Сино Бомбертино басқаларға, полицейскийларға мен жайлы айтып жүр дейді, сол үшін сен оны сындыру керексің дейді. Достар, кеттік, ал сындырайық. Және оны жасамай тұрып, достар, мына жерде қараңдар, бізде осы жаққа бір брейнроттарды қою керек па, осындай бір нәрсе. Сол кезде бізге андай главный приз деп тұр ғой, осындай күшті күшті заттарды береді екен, достар. Арбузды да береді екен, оказывается. Давайте біз қазір мына жерге банан дельфинитан қойып жіберейік. О, достар, қараңдар, бізге мынандай watermelon, яғни, достар, бізде арбуздың затын беріп жіберді. Өте өте жақсы бізге, если че, ол. Давайте онда тез мына жақтан алып жіберейік, бәрін бір бірлеп қойып тастайық, достар. Бізде қазір кезде орка, міне, достар, қараңдар, мына жерге бір бір потопинді қоямыз. И, достар, дәл осы мына жерге оркалер оркаланды қоямыз. Сосын, достар, соңында бізге тек қана бір фриго камела қалды. Давайте мына эпический мен легендарныйды удалить етіп тастайық. Сөйтіп та күте тұрайық кішкене мына жерде. Сөйтіп та, достар, қараңдар, бізде енді бағанағы қарбыз болғандықтан, достар, давайте онда не үшін басқа питомецтерді алып тастап, оның орнына екпеске, дұрыс па, достар? Мына жерде ең аз уроны барды сол жаққа қойып жіберейікші, достар. А то 26 000 дейді, 16 000 дейді. Давайте онда 8000 жаққа қойып жібере салайық, достар, осы жерге. Сөйтіп та давайте мына бағанағы премиум суымызды құйып құйып тастайық. Сөйтіп кәдімгі суларды да құйып тастайықшы. Бізде су деген жеткілікті ғой, достар, судан енді кедей емеспіз, құдайға шүкір. Давайте құйып құйып тастайық. Су 7500 ақ тұрады, бізде деген ақша жетеді ғой, достар. Өйстіп алып тастай саламыз суды. О, кэррот лаунчер деген шығыпты как раз. Біздің әрине, жаңа растениялар шығып жатыр ма екен, достар, сол қызық болып тұр маған на данный момент. Бірақ давайте мынаны тез тез апарып келейік мына босқа. Енді фриго камело деген жоқ қой че то. Қай жерде фриго камело? Жоқ, достар, фриго камело жоқ. Ема, достар, қандай бізге мына Максик деген подписчик па, білмеймін кім екенін, бірақ әйтеуір осы адам бізге, мынаны қараңдаршы, мынандай, ема, осындай жесткий қарбыз берді, достар. Ема, қараңдаршы, денесі дәу ғой, достар. Немене, бәле, мынау қай жаққа еккен мына қарбызды, достар? Не сұмдық, мына қарбыз бойын қараңдаршы, қанша, 5 кило ма, не ма, достар? Не болса, кайф екен, сұмдық екен. Кеттік, давайте онда осы керек емесін алып тастап, соның орнына, достар, егейік. Достар, мына 600 алып тастасақ, сөйтіп оның орнына, достар, мына өзіміздің қарбызымызды егіп жіберейік, достар. Кеттік, ал қазір көресіңдер, қазір қанша урон кетіретінін. Мына жерге егейікші, кәдімгі 8000 дейді. Ой, давайте вообще 8000-ға егіп жібере салайық немесе 9000-ға егенде, достар. Давайте мына осы жерге егіп жібере салайық, сол кезде бізде урон деген көп болады, достар. Кайф болды не болса да. Мына жерде жаңа нәрсе бар ма? Ой, құрсын, достар, неге жаңа нәрселер шықпайтын болып кеткен бізде қазіргі кезде? Мына жерде мына фриго камела әлі жоқ қой, достар. Бізде 12 удача қосылды. О, достар, қараңдар, бізде Реал Нойрикс деген подписчик бізге мынандай күшті зат берді. Ема, достар, қараңдаршы, мынау уроны қанша? Йо, жақсы болды, достар. Біз мына заттарымыздың бәрін құртамыз да, оның орнына осындай жесткий заттарды қоямыз, достар. Қараңдаршы, ема, от души кайф. Е, достар, енді біз одан сайын сұмдық боламыз. Қараңдаршы, бара бара өйстіп дамимыз. Біздің подписчиктер дамып кетіпті ғой мен бір апта бойы ойнамай жүргенде. Ема, достар, рахмет, не болса да рахмет от души. Давайте мына жерде онда біз фриго камеланы істеп көрейік, бар болса. Ну, жоқ, әзірше, достар, өкінішке орай, бізде әзірше ол болмай тұр. О, достар, қараңдар, кімді айтсаң, сол келеді дейді. Давайте онда біз сразу кетейік та, ана жаққа өткізіп, сөйтіп Өзіміздің ақшамызды да алып кетейік, достар. Бізде енді ақыры дегенде, достар, ана мықты карточкалар берді, секретный, достар. Көрейік ал онда біз қазір не болатынын. Давайте, достар, онда біз біріншісін ашып көрейік, бізге не түседі екен. И давай, давай, мықтысын берші, өтініш. Ой, обычный, шамалы екен, құрсын. Давай, тағы мықтысын берші. Давай, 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 аш, аш, аш. И бізге обычный, необычный, необычный, эпический берші. Есть, достар, қараңдар, мынандай мықты 50% осындай удача жолың болады дейді. Давайте көрейік онда, біз қазір келесін ашайық. Жол жөнекей не түсетінін көретін боламыз. И ой, обычный, дәл сол, дәл сол, құрсын. Не зат мыналардың бәрі, достар? Шамалы екен. О, достар, қараңдар, эпический дейді, адский лепесток дейді. Осындай бір заттар түсіп қалады арасында, әйтеуір жолымыз болып қалып, бір пайдалы заттар түседі. Давайте онда тағы да бір ящикті ашып жіберейік, достар, дәл осылай. Обычный, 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 обычный. Е, достар, не болып кетті? Кәдімгілер, кәдімгі обычныйларды түсіріп кеткен, не болып кетті, достар? Давайте кеттік, мына жерде ашып жіберейік бағанағы өзіміздің, достар, божественный мықты, короче, наклейкаларымызды ашайық, достар. Ал ондай болса, кеттік. Бас, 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 давай, мықтысын берші. О, достар, қараңдар, блестящий дейді. Ема, достар, способность карты, бір бәле, бір бәле дейді. В общем, осындай мықты емес заттар қалғанның бәрі. О, эпический, достар. Йо, кеттік ондай болса, көрейік. Эпический бізге мынандай блестящий деген беріпті. Оның несі күшті екенін білмеймін, какой-то бір болмайтын зат сияқты менің ойымша, достар. Ол андай жай ғана кәдімгі, короче, нелер бар ғой, достар, күнбағыстар, соларға ғана тек буст береді екен, достар. Бізде мына жерде андай түрлі түрлісін қойсақ болады, бірақ бізде қазіргі кезде, менің ойымша, достар, эпический ең жақсы болып табылады бізге. О, достар, мынандай эпическийлер бар екен бізде. Мынау дейді, адский лепесток дейді. В общем, осындай заттар бар дейді. Мұз дейді, мұзды адамдарға көп урон кетіреді дейді. Ой, құрсын, керек емес. Не аламын ондай мұзды заттарды? Мұзды зат ешкімге керек емес негізі, достар. Ряд тыквенный дейді. В общем, осындай бір заттар бар екен, достар, бізде, көріп тұрғандарындай. В принципе, тұра берсін дәл осы. Мына цепная молния дегенді қойсақ және де мынау енді, мынаны ауыстыруға бола ма, достар? Бір нормальный заттар бар ма екен бұл жерде бізде? В принципе, достар, мен қазіргі кезде жақсы затты көріп тұрған жоқпын, сондықтан давайте онда мынаны қоя салайық. Мынаны қоя салайық, достар, осы жақсы сияқты менің ойымша. Сөйтейік та, мына жерге, достар, бір заттарды көріп жіберейік. Достар, қараңдаршы, мынау бізге қанша беретін секундына? В принципе, көп емес, но бірақ бір жағынан да аз емес, достар. Бізде мына жерде сөйлестік та, және де біз бағанағы оның сындыр деп айтқан адамын сындырдық, достар. Бізге оркалер оркаланы берді, бірақ ол маған не үшін керек, вообще соны түсінбедім. Сен бір бәле боласың да, барып мына, короче, трипи тропиді сындыр деді бізге, достар. Бірақ, әрине, бізге ол мүлдем керек емес. Сол үшін біз давайте онда мына жаңа брейнротты алайық. Достар, қараңдаршы, божественный жаңа брейнрот дейді. Ема, ема, достар, қараңдаршы, мына хпсы көп екен. Ойбай, мынаны алып қоя жаздадым ғой сәл болмағанда. Достар, давайте мына тез мұз қатыратынды беріп беріп, сөйтіп мынаны қатырып. О, қатпай қалды, достар, сындырып үлгердік біз мынаны. Қанша береді екен бізге секундына? О, достар, қараңдар, 12 000 дейді сразу, 12 000 ба, 13 000 ба, сондай болып тұр. Давайте онда осыны тез өзімізге киіп алайық. Ойбай, ұшып жүрген емес. Ема, достар, в общем, осындай затпен де ұшып жүруге болады дейді. Бізде, в принципе, нормально, иә, достар, иә. Давайте онда, қараңдар, бізде мынандай вардени брикини дегенді алып алдым жаңағына бағана. Бізден жаңадан қазіргі кезде босстар шығу керек. В принципе, вардени брикатонидан да мықты. О, достар, қараңдар, бізде мына жерде лос тралалерос өтіп бара жатыр. Ема, достар, қараңдаршы, секретка ғой мынау. Кайф, кайф, достар. Бірақ енді бұл, әрине, бізге аз береді, бірақ сонда да бізге ол, достар, ең маңыздысы, әрине, ол, достар, бізге секретка ғой, дұрыс па? Кеттік сондықтан, достар, бізде, о, қараңдар, бізде бурито хотспотиниге өтіп бара жатыр екен, оказывается, көріп тұрғандай. Оны, әрине, әшейін бір удардан оп оңай жеңеміз. Одан кім қорқады негізі, мүлдем соны түсінбеймін. Мына жерде әйтеуір бір босс па, біреу, в общем, Осындай бір заттар түсіп бізде, достар. Басқа енді мықтаудан басқа секреттер түспейтін шығар бізге, иә, достар? Бағанағы Лос Тралалеростан басқа секреттер түспейтін шығар. Оппана, достар, оппана, безумный пиццайон деген өтіп бара жатыр ғой, достар, ұялмай. Просто так тегіннен тегін өтіп бара жатыр осы пиццайон деген. Вот, смело осыны сындырып алып, қазір қанша ақша беретінін көретін боламыз. Ал, достар, кәні, қанша береді екен, көріп жіберейікші. Ой, шамалы екен, құрсын. Кімге жетеді бұндай ақша, достар? Бізге шамалы ғой ол, бізге түк емес ол. Қазіргі кезде біздегі ақшалар енді ол, достар, 10 000 ғой, біздің ең төмені 10 000 ғой, білетіндеріңдей. О, достар, қараңдаршы, тағы да бір Лос Секетилос деген жаңа тағы да үйшіктер, осындай секрет шығыпты. Давайте осыларды мұзбен қатырып, өзімізге алуға тырысайық, достар. Давайте сындырайық десеңіз. Давай, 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 ей, өтіп кетпеңдер, ей, құрсын, керек емес. Ал, достар, онда, в принципе, осы. Енді басқа не істейміз енді? Өзіміздің осы үйде істейтін нәрсемізді істедік, осы жаңа карточкалардың бәрін алдық, обновлениені көрдік, в принципе. Және, достар, комментарий жазып кетіңдер, сендер тағы не күтесіңдер, тағы қай жер ұнады немесе қай жер ұнамады, бәрін міндетті түрде комментарий жазып кетіңдер, достар. Ал сіздерге не ұнады деген ойдамын, достар. Басқа не деймін, в принципе, достар, сау болыңдар.